Дәл қазір елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өтіп жатыр. Президент қай саланың нәтижесіне оң баға берді және керісінше қай бағыттағы жұмысқа көңілі толмады. Бұны тілшіміз Альбина Әшімнен біле аламыз. Қазір ол бізбен үкіметтен байланысқа шыққалы тұр. Альбина, отырыстағы әңгіме өзегіне. Рахмет, Гүлназ, қайырлы күн, құрметті көрермендер. Елбасы алдымен өткен жылдың экономика бойынша көрсеткіштерін қорытындылады. Нұрсұлтан Назарбаев жалпы былтырғы көрсеткіштер барлық сала бойынша жақсы екенін атап өтті. Әсіресе әлеуметтік бағыттағы жұмысқа оң бағасын берді. Жалпы ішкі өнім өсімі 4%, ал сауда саттықта өсім 7,6% екенін президент ерекше атап өтті. Және де инфляция жоспарланған 5% деңгейінде қалды. Елбасының алдында алдымен вице-премьер Ерболат Досаев сөз сөйледі, есеп берді. Үкімет басшысының орынбасары елбасының 5 әлеуметтік бастамасының арқасында барлық салада өсім бар екенін атап өтті. Мәселен, 880 мың жұмыскердің жалақысы шамамен 24%-ға өсті. Ал екінші болып мінберге ұлттық банк төрағасы Данияр Ақышев шықты. Нұрсұлтан Назарбаев қаржы секторының жұмысына көңілі толмайтынын жасырмады. Мәселен, бизнесті қолдауға бағытталған мемлекеттің несиесінің қайтарымы жоқ екенін сынға алды. Сондықтан елбасы ұлттық банк төрағасына бұдан бұлай тиімсіз кәсіпорындарға, яғни шығыны көп кәсіпорындарға несие бермеуге және де сөзден іске көшуге тапсырды. Бұдан кейін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Жеңіс Қасымбек пен ауыл шаруашылығы министрі Өмірзақ Шөкеев есеп берді, ал олардан кейін сөз кезегі облыс әкімдеріне беріледі. Бұл жайлы толығырақ келесі шығарылымдарымызда біле аласыздар, сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Гүлназ. Рахмет, үкімет үйінен бізбен байланыста болған әріптесім Альбина Әшім. Жаңалық